Коммунистік халық партиясының белсенділері кезектен тыс өткізілген Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісі мен мәслихат сайлауының нәтижелерін толық мойындайтындықтарын мәлімдеді. Олар орталық сайлау комиссиясы жариялаған дауыс берудің алдын ала қорытындысы еліміздегі саяси күштердің болмысына сай деп есептейді. Бақ өкілдерімен өткен баспасөз мәслихатында ел коммунистері сайлау еркін және ашық болды деген пікірде. Сайлау алды доданы да әділ өткізуге барлық жағдай қарастырылды дейді. Ендігі меже ел билігі үшін Қазақстанда ауқымды түрде жаңғыртуға бағытталған реформаларды іске асыруға үлес қосу. Жиын соңында партия мүшелері қарсыластарының жеңісімен құттықтауды да ұмыт қалдырмады. Біз орталық сайлау комиссиясы жариялаған дауыс берудің алдын ала қорытындысын еліміздегі саяси күштердің шынайы болмысына сай деп есептейміз. Өткен сайлау еркін және ашық болды. Сайлау алды доданы ашық әрі әділ өткізуге барлық жағдай жасалды. Қазақстан Коммунистік Халық партиясы үшін басқа партиялар секілді бұқаралық ақпарат құралдары қол жетінді болды. Біздің белсенділер мен сенімді өкілдер ешқандай кедергісіз үгіт жұмыстарын жүргізді.